Елде болса ерін кетеді. Шошқаны қазақ алмайды дейді. Ел болғасын оның тойы бар, садақасы бар. Алмайды оны. Жетім жесірі бар, оған бер шошқаны, оны жемейді. Бұл дұрыс емес. Реализацияның несін анализін алу керек. Рабочий силаның анализін алу керек. Жаңағы барлығы шеттен келген адамдар болса, оның жергілікті халыққа Қайда көмей батыр оның бәрін? Сіздігі қайда сіңі батыр? Әрі маған мұрай келіп көйінілады ғой. Төмен өкпен қарай кетеді ғой. Сонда анализ алу керек, ана тексеру керек. КМ прокуратура қалай шығу керек ғой. Бұл арыз емес, бұл кәдімгі біз қоғамның адамымыз. Мен экологиялық ұйымның заңды кәдімгі өсіп тіркелгенмін мен деген. Мен көрсетейін деген заңды тіркелген кәдімгі қалтасында несі жергілікті тұрғын төбеден келіп тексеріп отқан жоқ. Теміртаудан келіп. Сен екі бастан бір ардагерлер кеңесін мүшесісің. Тарихты аруақ зерттеп жүрген. Міне мінді түшті қызылорданың жігіті қыпшақ қазақтың тарихын, намысын, менталитетін білетін жігіт жақсы айтты. Тетеран деген расында сол ма? Тетеран деген сол ма бастығы? Е, тетеран. Тетеран да? Қай жерде барады? Жолдың арғы. Жолдың арғы бетінде. Көп па? Құшай оны барып көрдік. Суды қалай беріп жатыр қазір? Су жок. Неге су? Суду сагатмен берет, терезден берет. Неге былтырып салды ғой екі су бар? Енді міне кетті ғой, міне су кетіп тұр. Иә. Терезден алып тұр су. Ал неге бермейді уақытында? И то ели-ели берет. Терезден. Терезден. Мысалы міне кеше алдық, бүгін жоқ. А малдар не ішіп жатыр? Малдар көркеден ішет, қайдан ішет? Болды, күте-күте бучкіге аламыз, соны береміз экономды. Ыдыс аяғымызда су, кірімізде су. Я ана сасық жемді сөйтіп сасық па? Жел күндері ме? Жел болған уақытта ол өзінің бір мезгілі бар, иісі қатты шығады. Ол күнде постоянно не қатты шығып тұрған жоқ қой. Ну өзінің уақыты бар, уақытында шығады. Істетіп почка шалмаймыз. Иіс, иіс, иіс бар әйтеуір. Үлкен адамдар, бала шаға, төсекке жатқандар, шыдайсыңдар. Отыр далада. Ешқандай қаланың қақасында тұрамыз, ешқандай жерде мүмкіншілік жоқ. Суымыз жоқ. Мынау ес мынау. Жолдың дұрысы мынау. Пайдаланса ақшамыз төлейміз, шупа счетчик. Әрине, әрине, бесплатно. Ол су, газ, свет деген адал. Адал ғой. Свет болмаса жарық болмайды. Су болмаса айтпасам тамақ жоқ, кірге бар, мұнша бар, баня бар. Жоқ, мал ұстамайсың ба? Ұстап отырып мал. Жоқ. Құс бірден ұстамайсың ба? Ұстап отырып, табыс ұстап отырып, бәрін ұстап отырып. Бәрі су керек па? Су керек. Су алған суымызды үнемдеп береміз келесі күн аққанша. Бұл қалай қаланың жасында? Ешқандай городской тип жоқ бізде. Кәдімгі қазақша ауылда тұрамыз. Жоқ, енді ана шошқаның артын, үстін, құйрығын бәрін күндізгі сумен жуып жатыр ғой. Мына жерде неге жоқ? Жоқ су. 500 метр. Жоқ. Үшін платина қаз өсіріп жатыр. Ал бұл котлован мына іргемізде мен сайдың бойында барып қараңыз, өтірік айтсам қаз деген қысты жаз жайлап жатыр. Оның иісі қайда кетіп жатыр? Бізге кетіп жатыр, ауаға кетіп жатыр. Суымыз жоқ. Речка тартып қалды, ешқандай речка жоқ. Яғни сорып жатыр ғой, оның бәрі қасында. Оны өтірік айттың ғой. Бес кетеді ғой енді сорып жатқасыз, ол түседі ғой. Су жоқ ешқандай. Қыстың күні береді, но бір анда жаздың күні солай. То бір күн болады, то бір күн болмайды. Онда да бергенде де сыздықта ағып тұрады деп. А, напор жоқ, қалмайды, солай. Агроттерің не болып жатыр? Енді амал жоқ, сол. Мал сормайсың ба? Енді солай сорамыз, амал жоқ одан. Үкіметтің Қытайдың бөшкісі бар, жақсы болды. Соған әкесін танып толтырамыз, ұйықтамастан таңғы бестен тұрып. Аға, мына мына жерде 300 метр шошқаны кәдімгі күндісінің артын, астын бәрін жуып жатыр ғой, үстін. Енді біздер бастық. Сол мына жер осы жерді сол ғой.
скважинанын баарын ана үлгөрмөйдү го тол жердин асты мукыт эмес кой. Ана суу отурып атыр кой. Сошкалар. Ана платинада турган чара. Ойдон айгизе. Марада го? Кетип барасыңбы? Э. Ана мурунун бер жагы. Жана сууну сорган сайын отурады, отурады го. Жердин асты мукыт эмес кой. Хотя бы речкиден тартып берсе экен. Агароттарын кийин кийин алда отсунда деп. Ишкандай болгондо биз ал ана уна жатышыран деп атсыңдар жана өткөн мына Бәлем байның шошқа ұстап отқан. Не көмек бар? Шошқа бере ма? Ұстауға етін, колбасын. Шошқа аламыз біз жемей қалдық шошқа. Бұнда қазақта тұрады да? Кәдімгі қазақта тұрады. Орыс аз ба? Орыс аз. Орыс аз ба? Аз орыс. Сон не рахатын көрмесіңдер сонда? Исін да? Ішке отырмыз. Исін рахатын басқадан жоқ. Құрғақ ауада. Ана көрші деген осы неше жылдар өткен осылардан келді байды деп. Бұл асфальттамай ма, жөндемей ма, ана көшем десем ба? Әкім жұмыс жасамайды. Жер сенікі ғой, ауыл сенікі. Мені сенікі. Қазақстан біздікі. Енді көмектесу керек қой ода. Жер сендердікі ғой. Иә, біздікі. Заң солай ғой. Заң солай, заң білген мен. Рахатын біріншіден көруім керек. Біздің қолымыздан ештеңе де келмейді ғой. Қазір бұрында үкімет халыққа жұмыс істейді, қазір халық үкіметке. Халық. Бұл үш таңғы сауат екен. Артық сөйлемейді, көрдің бе конкретно? Проблеманы айтып та қойды. Жақсы, жақсы. Біз сені көреміз. Мен дәрігермін, экологиямын, қоғамдық кеңестікте көрсін байғалар. Біраз шұбарда біраз шұбарда. Осы көп соңғы кезде хаттар түсіп жүр, осы су жетіспейді дейді. Ана жерде айтты, ананың басында айтып жатыр. Графикпен беріледі дейді, дұрыс па? Мал суару. Иә, бір күн сөндіріп тастайды дейді. Ал сосын ана жерде титерен деген шошқалар бар, бәлен баймын. Онда сумен шошқаның артында астында көтінде жуып жатыр дейді кім үстінде су сұрап қалып жатыр ғой енді сорып жатыр ғой енді ана мына жерде тартып алды өзіне да а жердің асты не ғой мұхит емес қой а сорып жатыр күн үстінде сосын сіздерге ана отырады ғой бәрі мынау да азайған шығар ой азайды деді ғой жаңа бұл жерде су жоқ вообще су грамм жоқ а енді 40 күн шілде бар онда не істейсіңдер білмеймін жоқ тетеранға барып айтпаймын ақсақалдарың қайда жер біздікі ел біздікі заң солай жасалған ғой біз халықпен пікірлесу керек қой заң солай сіздер не ол телевидение ме не ол жоқ жоқ біз сосын білейік деп келдік біз де қазақпыз жүрегіміз бар намысымыз бар сонда анадан естисің анадан оқисың мына келіп ауылды бір аралап жаңағы ана үймен кездестік ана апай жақсы айтты ананың басында болдық міне бүгін сенімен кездесіп жатыр қазір тағы соғамыз көзбен бір естіген дұрыс қой иә иә біреуден газеттен оқығаннан гөрі таза су жоқ осыны рас қой айтып отқандары рас рас ал мына көшеде неге асфальттап осы көше жылда көремін құм шығып жатыр сол тетеран көмектеспей ма жоқ иә біреу айтады ол жұмыс береді дейді жұмысты қытайлар да беріп жатыр ғой жұмыс бірақ рабочий алыватыр бәрі ой бірден сараң ғой шошқаға кім барады ертең мынане салынып асфальт салынып жатыр жылда айтады саламыз деп неге бұл ана есет таманың тойына неге салған жоқ сол асфальтты білмеймін алдық па айқай шығарма айқай шығарсаң салам дейді де екі күн жүреді кетіп қалады жоқ қалай інім иіс бар ма не иісі қалай шошқаның о иіс деген ел мына жақта болғанда иіс келеді мына жаққа иә форточка ашасыңдар ма әлде форточканы ашпайсың кейде ана апай жылап тұрып айтты жаңа форточканы да ашпаймын аша алмайсың иә сондай мықты ма иісі жаақ шошқа ғой шошқа ғой иә бәлен баймын ғой иә оған да барамыз иә рұқсат алу керек дейді частный ғой ертең экология бар міне қоғамдық жұмыстың азаматтары бар енді ал бізге сенсеңіз өтірік айтып тұрған жоқсыңдар ғой жоқ осы өтірік осында тұрасыңдар ғой осы сенің атың менің атым есімғали сенің атың нұрболат мында кендебай деген менің одноклассым бар интернатта бірге оқыды жетім өсті сен көбелмісің қарай ма аға иә мен көбелмісің ғой айтқалидің ағасың да о міне әкеліп қалды міне ағам ғой менің енді мен сендерге сенемін кендебай менің ағам ғой дұрыс жігіт сол жігіт дұрыс жігіт иә сол айтады әлмұхамедов иә табыстаймын басым е ақырын қосып кеткен ба братаным ғой мен ой дұрыс жігіт осында туып өскен ақсақалдарға айтыңдар айбестон алданбасын иә иә олар айтады дейді жаңағы біз жұмысқа алып жатыр жұмысқа қытай да алады ғой иә бәрі алады бірақ мынау қазақтың жері ма шошқа нан таппап жатыр ғой осыған сиып жатыр ғой иә осыған қан төгіліп жатыр ғой мына жерде батпақты өзен бітіріп болды ғой сасып батпақты да су жауыптан қой аңгердің суын сасып кетті ма сасып кетті шошқаның пикіре кетті былай иә батпақты ма вообще су ағу керек еді вообще заң бойынша жауыптады ма ой жауыптады бүлдірді бақты ана батпақты өзен ғой бұл деген иә бұрын мында құйылып тұратын еді ғой қазір жоқ жауыптады вот видите вот қазақстанды бөліп алған екен ғой
Kurbağa dedim, bulmayan... Aa, yiyse tatlıdan arvağından korkmayıştır mı? Anam, bəyərin, filanmayıştır aşık eygin. Yol yok. Girdim, bəyərin qatıdan. Al, gerek. Ne, Zümbaliye'ye gelip durdun. Bırak sen de, oğandık fikir bile olur. Abi, ministre emesiniz, bırak. Sen de kalmasın o. Ben Bökümbay batırdım ortağımın, ha. Esit tamam, ben Bökümbay... Ne koy? Haydi, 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 Кішкене шыдаңдар, жеткіземіз. Айқайлап қойыңыз аға. Жақсы, сен депутатсың ғой. Ойбай, ауылдастық қой өзіңіз сияқты. Мынау менің алтарысты тусқан аспарала асқаралау